белгісі, ағылдың белгісі қалай болады енді? А, мінекей, ол да, мен шаң қосында сіздерге әрқайсысын көрсетіп жатыр ғой, біреуіңе аян беріп жатыр, біреуіңе неғылып жатыр. Оның белгісін Алла Тағала бізге ата жолына осы мен Астанаға келгенде түсіріп қойған. Маған осы өзім бір сондай бір нем кетті да, соны салып қойды Алла Тағала маған. Қалай да Абылай хан атағын айтты кезінде жүрген кезде, Абылай хан ата ол кейде жатқан жоқ, Түркістанда жатқан жоқ. Осы жерде деп біз белгісін алып бұрынғы осы Көкшетауға бар жүрген кезде. Сол кезде айтты, ол тегіс жерде жатыр. Мана мал жайылып жүр қасында, қасында ауыл бар деді да. Сол деректі шығарған аққу қазір иманды болсын, енді ол Арабияда жатыр. Арабияда жүрем. Сол нақты шығарды. Сосын сол кезде мен қалай дедім де қойым, себебі сол жер жаңбыр жауып өтетін, сол маңайдан өткен кезде, Абылай ханнан тұсынан кезде белгісін алатынбыз, сөйтіп жүрдік та. Соны кейіннен барып мен енді қалай да Астанаға бір ұйымды, осы Астанаға соны іздеп келдім ғой. Маған сол кезде айтты, енді жеті еркек табасың деді. Қара, сол кезде тапсырма берді. Жеті еркек табасың, солармен жаңады да, жеті адам ұшып көріп, сосын мен жеті еркек емес, жетпіс шығады ғой деп сөйтіп жүрмін да. Солай сол ақырында кейіннен айтты ғой, енді жеті еркек болу керек деді да, Жамбыл келді, соған қосылды. Мұратқа кім болды? Өзі әйтеуір жеті еркек болды. Мұратқан болды ма, болмады ма арасында? Болды ғой, Мұратқан болды. Сөйтіп жеті еркекпен әйтеуір 49 күн мен соңында, қырғын сондай ораза ұстадым, әйтеуір хабар тамыздың кезінде табылды ғой сол. Осы мәрвандардың көмегімен, сол кезде сол мәрвандарға сол ақ қатынды қасиет берген екен ғой. Бұлар соған қызмет жасап жүрді. Мұндай өді. Сон енді сол кезде айтты, сол кезде жеті семсер бар деді. Жеті не? Жеті семсер бар деді, жеті қылыш беріледі деді. Сонда ол қылышпен байланысты екен да, қылышты болу. Кезінде тұрсаң белдеріңде қылыш болсын деген да. Сонда қылыштың сол кілті Абылай хан атамызда тұр екен да. Енді оның тағы кезінде жеті бұлақ ашылады деді. Енді сол жеті бұлақ болғанда бір бұлақ Үкішата бұлағы кейіннен құда болды. Жаңағы сол аққу шығарған аққудың соның күйеуіне түскен тұғын. Үкішата ордасын сен көтересің Астана деп. Яғни сол бұлақ ол есін тыңдап отырғанша, атын айтпай ақ қояйын, сол бұлақ бір болса Астанада бұлақты солған ашасын деген. Арыстан бабаның бұлағын бағын түсті. Негізі Арыстан бабаның бұлағы сол жеті бұлақ болу керек жеті қалада. Сол Арыстан бабаның бұлағы маған түсті, ол белгісі түсті, хикмет түсті. Мен айттым ғой, сына сияқты қылып қойдым. Жанына өрік ағашын кейіннен қарасам, балдарым оның бәрін ана ағаштық өртеген ба, неғылыптың қиып саған ананы. Соған сол алы Алматыда сол соғалымен тұр, ескерші болып бұл жерге қиратып тұрмын. Сол жерге найзағай түсетін тұғын. Сол кезде ана Рабының сол енді нұр дейді, күннің қан нұр болып сап сары болып нұр да түскен. Сол жерде мен сол құдықтың орнында мен отпен кездескем, ана нұр, ана Мұса пайғамбар жаған сол нұр, сол жерден жанған ол Алматыда. Мен әрбір неғылмен ана қатын қоймады, ана балдарға сен қашан ақында, сосын ашуландым да бүкіл құжаттың бәрін несін бердім. Маған үйдің керегі жоқ. Мен соны кәні бір қаражат пайда болғанша ұстайын, сосын сендер жер алыңдарда үлкен қып жер үй салып алыңдар, біз соған неғылады дегенде мен соған дайындалып жүрдім ғой. Мен соны Алматыда сол жер сол кезде орда болып тұру керек еді да. Арыстан баба сол орда сол жерде қалу керек еді, бірақ ол бітті, оның бәрі болды. Сол енді сол жеті қылышшы пенен жеті немен байланыс бұлақ. Соның біреуін түсіндім, бірақ мен айтқым келмеді. Сөйтіп саған қайта қайта бір тәйт деп жүрген ғой санаңырып, оны мақтасам олан сайын болып кетті. Себебі мен ана бірінші сұрайым да, мына бұрын не қызмет істедің, не жұмыс істедің, қалай болды дегенді мен міндетті түрде сұраймын. Енді сіздің жағдайың белгілі ғой, сол кімнен де келгендерден сұраймын ғой, қандай уәлеуетін сұрайын, не істеймін деп. Мен шопыр болдым деді да, ана мал бақтың ұйымында ішіне қап дедім де қойдым да. Себебі неге? Қазір білімсіз, сосын ел басқарудан бір тәжірибесіз ол ана сол ауылдың меңгеру қиын. Себебі ауылды мен ата жолына келген кезде сұрадым да, ауыл бұрын не істеген деп. Оны қайтесің дейді да оны. Жоқ, айтыңдаршы маған, біліп беріңдер. Ана неде сапқозы зам директор болды деді да. О, жақсы болды дедім. Несі жақсы деді?
ол қанша дегенменде ел басқарудың несін біледі. Онда қасиет бар деген сөзде, онда қасиет бар, ол бекерден бекер, сапқол зам директор болып тұрмайды ғой. Ел басқару, қанша оған, не басқарса, мен анадыңын деген, ол сүйден қат дедім, бұл енді әбіліс қақпанға дұрын. Әбіліске міндетті түрде ол шарт керек, білімді адамдар басқара білу. Мен қанша деген айтып, заводта механик болдым, басқа болдым, энергетик болдым, айтып, аз да болса айтып, жұртты басқарудың несін біліп келдім де, ол да үлкен қасиет, ол дәулет. Ол Алланың берген дәулет естеріңде болсын. Кешегі айтып отқан сол дәулет, ең негізгі дәулет адамға бірінші денсаулық болады, сосын дәулет осы мынандай сол кісілік қасиет. Кісілік қасиет. Яғни елді басқара білу. Сәл бәрі кісі болып кетті ғой, бәрі кісі болғысы келеді. Содан дегенде сол ғана кімге оның ар жағын түсіндім, енді айту керек, амал жоқ. Себебі мен теріс сөздерді естіп отқаннан кейін оны айтпай тұра алмаймын мен. Сол Уәлибай тарасынан мен теріс сөздерді естіп отқаннан кейін оны құламасын айтуым керек та мен. Сол ана киіз үйді саған деп сол бір түгесін дегенді қалыптың біреуін сен аласың деген ғой. Сондықтан ол астарлы мен соны түсіндім. Бірақ оны мен арқылы өту керек еді та, ұйымдастыруым керек, батасын беріп жіберуім керек еді та, оны істеген жоқ. Айналып өтіп кетті. Соққан да жоқ, сәлем де берген жоқ, қарағанда тікелей келді та қойып кетті. Ақмақтық қой енді, соны ел басқара білмеудің қателігі сол. Ел басқарып көрген адам мана не көрген түсін бірден түсінеді та. А, мынандай деп тұр ғой деп. Әлі уақыттығын оңбайды деген сол болады. Иә, сол ол болмайды. Ол аттап өткен мына ұқыш ата ордасын аттап өтуге болмайды ғой. Болмайды. Қандай ұқыш ата ордасы арқылы соққанды болады. Біздің басында біз отырмыз ғой. Оны Уәлибайға көрсеткен жоқ Абылай хан атаның басын. Осында қаншама Жамбыл да бәрі айтқанда ол Жамбылда сол қалсын біреуін алатын біреу өтті. Айболат та өледі, енді қазір ауысып жатыр оны, кім келіп жатыр кім? Бірақ мен осыны айтқан еркектер абай болу керек та. Ана жеңіл сөзді тілге не болды, еркектердің көбісі әуелі тыңдаушы үндемеуді меңгеру керек та. Құраны қатын сияқты мен түс көрдім, аян көрдім деп жен жарылып кеткен мен ондай еркектерді жек көремін. Басымнан сондай. Себебі мен өзім басын дегенді түсімді айттауды үйрендім да. Маған сондай түстерді көрсетті, айтайын десем мен жын санайды. Сосын солай үйретті маған. Айтатын ғана айтамын да мен. Керек қалыпқа керек. Ал қалғанын бәрін айта бермеймін. Сол сияқты енді ол енді осы мына осы немен білінеді. Оның белгісі осы көкек айында тұр. Мәулітпенен. Осы мәулітпенен жауабы келеді. Мен бірінші жауабын алып қойдым мәулітті. Мен маған алдында мәуліттің жауабын беріп қойдым. Ол батада түскен. Сөйтсем, иә, мен сол енді мына Мекке Мәдина мен сол байланысты мен жауабын алып қойдым. Солай көрсетіп қойдым. Алланың елшісімен байланысты. Ал енді қалғандарыңыз ол пайғамбарлармен кездесе ма, бір не ма, әйтеуір жауабы келеді. Негізі сол жеті елші, жеті пайғамбармен байланысты. Солардың ана пірі болып тұрады. Міндетті түрде. Менің дем жағы Мұса пайғамбармен байланысты. Менің де осы мына отырғанына қылшықты болу, сол елшілік. Елшілік деген сол қылшықты болу. Жет елшілік бар ғой. Сол жет елшілік де бар. Жемен жет сүйекпен сәжде қылдым деген, құлаға берілдім деген сол. Сол жетеуді, сонымен байланысы 8-ші Мұхаммед болып келген сол. Сол ана жетеу, жет елшілік Мұхаммедке қызмет жасайды. Міне осымен байланысты. Ал енді оны кімдер болады? Енді қазір тіптен қазір біреуді мақтауға бірге мадақ айтуға болатын ғой. Көбінесе мен соған ұрысқан қайта жақсы ғой сынап отырған. Содан шыққан ғана дұрыс болады. Ал оны ол Алланың құдіреті ол мүмкін сізде тұр ма? Берді ғой қалам берді. Мен оны айтпай жүремін енді қалам деген қандай ол? Шармен, бастың шарлауымен байланысты. Қалай меңгереді, қалай не ол сіздің іс әрекетіңізге байланысты. Амалыңыз. Сондықтан әрекет қылыңдар, әрекет қылыңдар деп. Алла ең мені орнына не қылатын болса, менің орнына тоқ көрген қоғып болдым дейдіп көп. Тек оларға не болып тұр? Уақыт кәдімгі сол бәрін қарама қайшылыққа түспей үшін ол Алла тағала осындай қазақта небір текті азаматтар бар, дайындалып жатыр, әйтеуір шығады. Көп шығыс қой. Сондықтан жаңа сол ағылдық қасиет деген сол жеті ағыл шығу керек, жеті ағылдық қасиетін меңгеру керек жетеу. Сосын сол жеті мөр ашатын болады олардың бәрі.
сол жетеуі айналып келгенде Абылай хан атаның басынан тіркеуден өтеді. Себебі ол жауынгер болу керек. Сондықтан қатындармен соғысқан еркек мен үшін ол еркек емес. Қатындармен ерегіскен деймін да, қатындарды сен ойнатуың керек, бақсы болсың. Соны қайта аттырып, ұрыстырып қойып, өзің сол бақытта отыруың керек та, әбден шаршатуың керек та. Ана бір қатын мені қарғап, сондай не қылды да, осы сайтта. Алдында енді атын айтпай ақ қойдым, мүмкін түзелген шығар. Сонан алдында бөлік, өзіне жаңа жеке не қылдым да, бастадым. Енді ана түрте беремін, ана неше түрінсем, айтпайтын соң сен бүйтіп қаласың, сен әтек қаласың, деді айтқан, күй балаң анандай болады, айтпаған сөз жоқ. Ана қарасам, барлығы бірақ жаныңа тиетін сөздер айтты. Сосын ақырында айтады, тұра тұршы дейді, мен дүкенге барып қойын, нан алып келейін дейді, тамақ істеп жатырмын дейді да. Сосын ақырында бір кезде сақалтап күледі мен анаға, әбден өзіне, тағы не деп, ана түрте беремін ғой анау. Әбден соған ішіндегісін бәрін шығарды. Сосын айттым да, ой, сен там мынандай мінезіңменен сенің енді байың енді мына төбет болмаса қиын ғой дедім да. Сөйтсем айтады, иә дейді, өзі төбет жақ кейде дейді, мен талап тастайды дейді да анау. Сол өзі айтып отыр ғой, мен қаншықпын деп анау, ол төбетті екеуімізді ит жүректіміз деп. Кейіннен бұрып, кейіннен келіп топқа қойып сөйлей бастап еді, ана мен оны дайындап қойдым ғой бұрын бәрін өзім. Ана деңдердің бәрін деді, мен енді қайтып топқа жарлап жіберемін деп, соны дереу ғой там тырысып алып қалды. Сонан кейін ол қатыннан хабар жоқ. Солай болу керек қой өзі негізі. Еркекті мен сондайлығын іздеп жүрмін да, сондай еркектерді. Қол ана сен қатындарымен ерегісіп, сонымен мен түс көріп едім, ана өйтіп едім деген түс көруді әйелдерге беру керек та. Алланың елшісі сөйткен түс көруді әйелдерге берген. Сол Құранда тұр ғой, сендер ал үйлеріңде отырыңдар, ашылмаңдар, Алланың берген хикметін еске алыңдар деген да. Естеріңді сақтаңдар деген, ана түстеріңді айтып отырыңдар деген Алланың елшісіне. Ол солай болу керек қой. Сол сияқты соның бәрін сол 11-12 қатын бар нәпсісін алған жоқ, оны түс көретін сонда Абылай хан атаның. Елді қорғау үшін әйелдердің қабары діл болу керек, діл арқылы. Сондықтан біз ешқашан да түс көруден әйелдерден артық болмаймыз, мейлі қандай қасиет болса да. Бірақ еркектерге не болады? Ол уахи болады. Алладан сол уахи. Егер де уахи тоқтап қалса, онда қорқа бастар. А мен оны міндетті түрде уахи алдым. Сосын еркектер мына нені меңгеру керек. Мына көкейге салу. Сен сол еркектің білімін соңында көкейге салу арқылы не қылып отырсаң, сен бәрі жаттап алып, қағазға не қылып отыратын болсаң, ол кезде сенде көкейге салу жоқ. Сол Інжілмен байланысты артынан ерген сахабаларға айтқан екен Иса пайғамбар. Сендер депті, бір жерге, бір елге барада не айтам деп, қай тілде сөйлеймін деп ойламаңдар дегенде. Сонда болашақта сондай тілдің өзінде меңгеретіндер шығады сондай. Алла тағала ашып жіберсе, сайрап тұрасыз да бір өзге тілде. Қандай не айтамын деп ойламаңдар деген. Сол өзі, сол ана әке өзі сендерге мен сөйлесептен көкейге салып соғып тұр ғой жылда. Мен де қазір кез келген жерге барып, маған тақырыптың қажеті жоқ, мен айтамын, маған тақырып қоймаңдар деп. Маған шақырды, телевидение сөйлейсіз ба дейді бір неден, Шымкентте бар. Мен айттым, мен сендердің тақырыптарыңды сөйлей алмаймын дедім. Неге деп? Маған сол жерде не көкейіме салады, соны айтамын дедім. Маған қорқып кетті. Мен Назарбаевқа қарсы сөз айтуым мүмкін дедім да. Сол онда керек жоқ дейді да. Оның керек жоқ болса, мен оның керек жоқ сол. Мен сөйлетпеңдер дедім. Себебі сол ана қандай тақырыпта сөйлеу, сол жерде маған өзі салып отырып, соған байланысты сөйлеп отырамын. Кейбіреуді айтам деп дайындап, мысалы сіздерге мен айтам деп жүргенде, мен сіздерге осы айта алмаймын. Қайдан қаншама осы шығармашылық келеді, таңертең жүремін, осындай бір айтам, ой бүгін қонекең келеді, осыны айтам деймін да, бірақ сізге келген кезде оның бәрін ұмытып қаламын. Айта алмаймын, айтайын десем айта алмаймын. Кейде бір тақырыпты айтып отырамын да, тоқтатып қояды, мен үзіп алып жүремін де, сосын көбісі айтады, неге оны аяғы соңына дейін айтпады дейді. Айтқызбайды, демек ол біреулердің қарсылығын оятады. Әлі айтылуға ерте шығар. Міне осындай белгілер болады. Соны енді сіздер де бақылап жүріңіздер. Қандай еркек шығы дегенде ол қазіргі мен енді оны толық жан жақты болу керек. Мен оны көріп жүрген жоқпын.
Осы мынау қылышқа еге, осы мынау сол көкейге сөйлейді. Ол көкейге салу деген сол ана, мына қазіргі сұхбаттан оңай көрінеді. Еркін көсініп сөйлейді. Ол ешқандай да кітапқа да не шығып жатыр, жақсы сөйлеп жатыр. Бірақ сол еркін көсініп сөйлейтін шықпай жатыр. Ол қазаққа тән. Мынау әйел адамға Құран оқу көп зиян ба? Бұна егер де араб тілінде құрындыған әйел адамға араб тілінде Құранды оқу мүлде зиян деген. Қазақ тілінде қанша оқса да ол зиян емес. Қанша оқи бер, өйткені әйел адам діл. Ана өз ділін тазартады, өйт. Мені 100 рет оқып, 1000 рет. Ал Құранды аяттарын әйел адамға осы қана арабшаны көп жатта ол зиян. Себебі оның өзінің саған тақуалық сәйкес келмейді. Ал енді сол сарықшана балар оның Құранды солай жатты ма? Олар енді, деңіз, бірақ енді оның өзі сол сарықшана баланың өзіне де қазір зиян болып жүр сол. Арабтың көп жаттағандары. Әйтпесе сарықшана ғой қазір ол үлкен сондай деңгейге жететін еді. Ол ана араб тілі кедергі болды. Себебі оның арабтың тіліне отты арабтың бір үн жоғалып кеткен. Арабта бір үн жоқ. Сондықтан арабтар түсіне алмай отыр өздерін Құран өздері. Арабша. Ол үн неме кешегі айттым ғой, сим ян деген немен сонымен қазақ арқылы ашылады. Оны кім ашады білмеймін соны. Сол жетеркектің бірі ашылады ма, әйтеуір бірі ашылады. Ол да тұрған, ол да дәулет. Сондықтан қазіргі мынау дәулет дегенді біз тек ақшамен есептемеңдер. Дәулет дегенді қазақ тілінде бірінші байлық не деген? Бірінші айлық денсаулық деген. Мінекей денсаулық кімде денсаулық болса, Алла соның берген дәулет мінекей. А бірақ сол денсаулық, сол дәулет саған дәулетті ғой. Сен дәулет соған денсаулық адамды мас қылады. Ауырмағайтын адам бәрі мас болады да. Алла тағала оған беріп қойған. Сондықтан көп денсаулардың көбісі мас. Себебі ол кез келген нәрсені жей береді. Келген нәрсе болады, ол ауырмайды, ауырмағаннан кейін ол адам мас. Қазір осындай енді дәулет мастар деген сол. Сосын Алла тағала нені береді тұған? Тағы оған Алла тағала нәсіптің есігін ашып қояды да. Сол енді табыс тапшы болады бұны. Ол да дәулет. Осы екі дәулетті де меңгерген мен. Сол ғанды мен айттым енді иттің мөтті. Иттік деген сол мастық қой енді. Сол енді біздің сонда әйел менен жастар мастық қатан деп Аллан келші айтып кеткен, сонда әйел мен жастарда иттігі көп болады. Сол ғаны не қылмайды да сол. Жүректегі сол иттікті тазару қалмаңыз. Сонда 40 кегенді ақылды олады, сосын 40 кегенді деген қылық шығарады деген өзінде де мүмкін. Сол енді біреулерге беріп қойған Алла тағала сол мынау сөзді өнерін беріп қойғанда ол да дәулет. Ол да үлкен дәулет. Қазір ғана жазушы қосымын, енді қазақ қазір дәулетті, өйткені білімдің өзі дәулет. Білім Алланың берген дәулеті болды. Саған білім оқуды не қылды ма, беріп қойды ма сен, сол ол дәулет. Бірақ сол білімнің өзінен мастық туады. Қандай дәулет ол сырттан келетін нәрсе, оны мастық туады. Іштен шығатын ол енді не, ол бақ. Бақ қарасын дейді, бірақ ал бақ деген қарасын деген ішің деген қарайды да бақ. Сен ішіңде болады бақ деген. Естеріңде болсын. Бақ не ол? Ақыл. Бірінші сол бақтың ақыл екенін мынандай тәмсіл бар да. Оны айтып көрдім, мына бір Қытайда дейді, бір үйін қосып керемет ақ бозаты болған екен, дәулет қой енді. Сіздің көлігіңіз, дүниеңіз оның бәрі дәулет. Сол дәулетті болған екен да. Сосын айтты оған, ой, мынау деген не деген бақты шал деген да. Сосын айтты, ой, жоқ, оны айтпаңдар, оны бақ демесін деген. Дәулеттім деген дәулет. Сөйтсе оған жаңа бір патша естіпті, патша сұрап келді, барлық саған байлықты берейін. Мына атыңды маған бер деген да. Анау деген сұлу сондай сен екен да бір жүйрі. Сосын ол бермепті. Сосын айтты, ой, мынау деген қаншама деп отыр, бақытсыз екенсің ғой сен депті. Жоқ депті, оны айтпаңдар депті. Бұл әлі белгісіз депті. Сөйтіп жүрген кезде бір уақыттарда ана аты жоғалып кетті.
Сосын айтып, болды сен енді. Атың жоғалып кетті, сен енді бақытсызсың, бақытсыз болдың депті да маған. Сен дәулетің жоғалып, сен бақытсың депті. Сосын сөйтсе, олай жоқ депті, оны қорастыр ғой депті мынау. Қараш, осының көзі философиялық не ғой? Қорастыр ғой деді ол, ат қайта болады деді. Қазы не дейді, екі еркек кесенге екі босаңыз сен деп тұрған деп, сол дәулетті беріп қойған ғой босаған әйелге. Тұр ғой енді, қытыр ғой енді, ол енді ол не, ол бағың. Ең бегі, ең дәулет емес, ол еркек сенің дәулетің болса, сырттан келді ғой біреудің бол, сен соған дейін. Енді сенің бағың екі босағың әйелді. Сосын айтады енді, әйелдің бағы не деді? Қазығы менде ол қайда барасың дейді да? Қазығы сол бақ әйелге беріп қойған да? Еркектің бағы қазығын әйелге беріп қойған. Сонан сонымен ошақпенен соны Алла Тағала салып қойған. Сонан сөйтсе бір уақыттарда таудан дейді бір біраз жабайы жылқылардан келіп кетті. Сол кезде айтты, енді сен бақытты болдың деп тұр да. Сосын айтты, жоқ деп тұра тұрыңдар деп, бұл бақыт емес әлі депті. Сол уақыттарда енді сөйтіп жүрген кезде оның бір жалғыз ұлы бар екен, ана аттарды сол неғылан бас білдірем деп жүргенде жабайы аттарды аяқ сынып, сөйтіп ол анау аяқ сынып аса қоқыпты боласы. Сосын айтты, сен бақытсызсың ғой депті да енді. Баланың аяғын еқ қолды, тұра тұрыңдар депті, бұл да мінеміз. Сол уақытта енді бір соғыс болатын әскерге не қылды да, бүкіл әскерге сол жастағы балдарың бар, бұның баласы үйде қалып қойыпты. Сонда айтты, енді біздің балдарымыз соғысқа кетті, өлетін болды, сенің балаң қалды, енді сен бақытсың ғой дегенде, жоқ тұра тұр депті да. Бұл да бақыт емес, бұрын көрдіңіз ба сонда? Сонда бала да бақыт емес, анау тұрған шалқы да, дінде, бәрі де бақыт емес. Бақыт не де сонда дегенде, тұра тұрыңдар депті. Бақытты біз қалай не қыламыз? Сол енді, бірінші, сол бақыт адамға қалай қонады, сол 40 жаста қонады дегенде. 40 жаста ол не қонады? Сол ана аяққа қонады деген. Бақыт деген 40 жаста. Ақыл боп қонады дегенде. Міне. Сен енді қайда баруды, қайда баруды аяғыңды өзің ақылыңмен басқарасың да. 40-қа дейін сен аяғыңды басқара алмайсың. Аяғың жетелеп кетеді да. Солға қарай жетелеп кетеді, басқа қарай иттің де неғып кетеді да. Сосын барып, енді сонан кейін белгі қонады дейді. Ол не ол? Сен ақылыңмен нәпсіңді басқарасың да. 40-тан кейін басқарасың. Енді сен түсінесің ана нәпсің кезгі өткен, сен нәпсің де өзі сол уақытта піседі ғой енді ондай. 9 жыл нәпсің басқару керек болған екен. 9 жылда сол беуге ғана. Сосын барып, мына ердің жасы 50 дейді ғой. Сол уақыттардың кезде соған қарында бақ кеудеге ғана дегенді. Бақ кеудеге ғана сол. Сонда ол енді, ол да енді кеудеге жауырданмен байланысты ғой. Сонан кейін дейді, ол көкейге салуды меңгересің сен. Кеудеге қону деген сол ақылың сен көкейден сөйлейтін болса, өңешің тазарса, жұртқа ақыл айта бастасаң, ел ағасы бол дейді да, сол кезде бұл өзі мұрт қояды екен қазақта. Мұрттың өзі сол Абай атамыздың ұстарасыз аузыңа түсті ау мұртың деген сол. Міне, ол ана сен ұстарып қиюды айтпаған, сонда яғни сенің көкірегіңнен ақылың жоқ көкірегіңде дедім да, міне бақ қонбаған деп. Сосын барып, енді бақ басқа қонады екен, маңдай көзімен. Ашылады, періштелік пайда болады да. Ал сен баққа бас қону үшін жастық шақтан өтуің керек, балалыққа жетуің керек. Балалыққа келуің керек. Сол енді біздің арамызда бір кемпір пайда болды ғой балалыққа жалғанған. Енді оған мәрбар әзір айтып жүр, мен ондай бола алмаймын деп. Көреміз онда бір күндері, оған да жетерміз. Сонда балалыққа жету деген, балма кемпір айтты, жұрттың бәрі қаншына, соның бәріне көндім деп. Соған көнетін болу керек, міне сол балалыққа жету деген. Ол періштелік, періштелік. Бірақ енді кісілік тағы сипаты бар ғой. Ол кісілік сипат іс-әрекетпенен. Енді кімде қазір іс-әрекет, кімде мәрварда бар енді, іс-әрекеті бар, қуат қозбадыр енді, сол мәрвардың бастағаны ғой кімде. Ақ болымды айтып, облысқа өтіпті ауданды бір тақия жасауды.
Аны жақта жүргенде бәрі-бәрі қасында жүріп тақия жасап жүреді, сол қонған ғой енді сол. Я, сол бір-бірін өтеді ғой. Егер де ондай болмаса, ол қаяқтан білген? Міне осының өзі сонда тарабатыр деген сөзді бірде-бірде осылай ертең талай осы жастар соны меңгере бастайды. Бәрі айда оны бастаған бәрі-бәр болып тұрады. Дәрет, мейл ол енді бәрі-бәрінде бұрын бастағандар бар шығар, бірақ негізі оны дамытып, сол дәретпенен, бүкіл ата жолын батаменен, аруақтарын қолдаумен бастаған бәрі-бәр міне. Мен сол кезде өтірік айттым ба, мен кезінде бәрі-бәрдің күйін айттым ғой, 2 миллион тігесің ба деп. Бәрі-бәрді ертең бүкіл Қазақстан әлемге сол уақыт келе жатыр деп. Сол кезде ол кезде менде білмеймін, бірақ аузыма салған шығар көке кезде. Сонда келеді деп, оны білмеймін ғой, бірақ мен өйіні ойлап жүрмін, мен аққұлық мен керіп, пендемін ғой, сонымен деп. Жоқ, онда емес екен, ол іс шеберлікпенен, өнерменен танылады екен да. Міне сол, он бір жағынан әйтеуір сұхбатта меңгеріп жатыр оны. Ал енді мынау, қалған енді ақ қатынға жатасыңдар сендер, Анар, Айнұр екеуің ол енді басында тұрсыңдар. Нәзігүл сол ақ қатынға жалғанып тұр, ол да ақ қатын, ол жаңа басқарып жатыр деген. Тоқ бүргенде ақ, иә, сендер басқарып тұрсыңдар. Сендерсіз мен қолым қырқылады да, болды. Сендерсіз болмайды. Ана қазір ақпараттың өзі сендердің соған негізгі сол деректерді күтіп отырамын. Нәзігүл қашан қосылады екен, Анар қашан қосылады екен деп. Қашан қосыл, Айнұрдың толғағы қос келеді екен деген сияқты оны күтіп отырамын да. Бәрі қысыр шетінен. Анда асанда бір толғағы келеді сосын. Сол кезде барып сосын мен ол себебі не, олар төмендегілер түсінбейді, мен көріп отырмын. Ана әркім өзінің бір деңгейінде ғана ойланады да. Біреуге қонысбай шықса болды. О, қонекең шықты болды. Себебі сол деңгейде отыр. Біреулеріне ана кімдегі өскемендіктер шықса болды. Біреуіне ана сәуле шықса болды. О, керемет болды. Сонымен неге жариялай бермейді дейді да. Бірақ ана жетін тұру керек. Мен соны күтемін да. Ана жеті үн сол біздің зікірімізден сөйлеп тұру керек. Сосын күтіп отырамын, мен соны араластырып отырамын. Біреулеріне сарқ шырақы болса болды деп. Әр қайсында өз берік бөлек осындай бір дерек шығып тұр да. Сосын соңынан біреуі айтып, мынау мысал қонекеңдікі мен олдың артына философия тұр оның. Бірақ оны кейін түсінеді да. Енді қалай мынау? Соны айттық қой, мынау 12 біз 13 мүшелмен есептейміз. Біреуі сонда ит көлікпен байланысты. Біреуі ит көлікпенен. 13 пен мүшелімізді сонда 13 жасқа дейін бір жасты соған бір жылды сол біздің ана иттігімізге беріп қойғанда Алла Тағала. Сол енді қалған 12 қалған 12-мен жалғанамыз. Соның ішінде мысалы сіз не барыс дедіңіз бе? Иә. Сіз барыс болсаңыз, сіздің жиілігіңіз барыспен байланысты болып тұр да. Сіздің жиілігіңіз барыспен барып. Бірақ енді қауіптілігі сол осы барысшыл туғандар, осы мынау мысық тектестердің бәрі иттігі оңай болады да, жалғанып кету. Сіздің мінезіңізде иттік деген осы ең қиыны сол болады. Сол ана балақтағы иттікке жалған күні. Сосын енді мынау кейбіреулерде болады, осындай кім қайсын қай жылменен. Сол сен жылқы болсаң, мысалы жылқыға жылқыға оңай, жылқы итті де ертіп жүре береді. Жылқы ол енді сол ана қарасаң, ол қасқырға да қалқан не қарды. Ол жылқы ана отырған теріс ақпаратты жылқымен ана алмайды. Осылай түсіну керек та. Жылқы қалған хайуандарға қалай? Түйе мен бірге ол енді түйе жылында ғой. Шықан қағандай мен сол ана ақпараттарды жылқы арқылы қортады. Мына жылқы жылында туды ма? Жылқы арқылы. Кім қой жылында жылса, қой менен ана хайуандар нені қалай? Не, солай. Қой мысалы итпен дос. А бірақ қасқыр мен қас мінекей. Сондай өздерінің бір несі болады. Сол ана адамда сол сіңіру. Соны Абай атамыз айтқан, күшік асырап ит қылдым, ол балтырымды қанат деген. Біз оны осының өзін меңгере алмай жүріп, біз Абай танимыз дейміз. Қарапайым, былайша айтқанда қазір қарапайым сияқты болып кетіп жатыр да, түсінген сайын. Себебі неге ол? Абай қай жылы ит жылтың білмеген, қай жылтың деген білмеймін ғой. Бірақ күшік асырап ит жылтың жүректі айтқанда, сол енді ит ол балтырын қанат деген, яғни Абайда, Абай атамызда ол енді күйесі сол ақ қасқыр болған. Соны айтып тұр да. Ол балтырын қанат деген жолы күшік асырап өтпен. Себебі сонда ұқсастық менде бар.
Мен де балтырымды сол итім қанатты. Ол қандай ғой хикмет? Егер де мен онды басынан өтпесем, онсын. Ана бір уақыттарда, а мен моншаға, мен үйден ғана моншаға түспейтіндім, үйде ғана жуынатындығым. Сөйтіп жүргенде бір көрші айтты, біздің монша таза, кеп жуынып кетіңіз деді да. Сонан бұл алдында түсінде көрген. Енді сонымен енді моншаға барсам, балтырым бәр шеңгел аралаған сияқты, балтырым бәр тырнап-тырнап тастағанда. Анаған қарап өзім таңғалып отырмын, мен үйден шыққан жоқпын, бәсі киіп жүрмін, ұзын қоныш киім. Бұны кім тырнайды деген сияқты болды да. Түнде ұйқысырап қасыдым ба деген ой келді. Оған ұқсамайды тырнап. Анау кәдімгі сояудай, кәдімгі деп кеткенде қанақ болған. Сосын бар жаңа көрген түсімде бір қасқыр келді де, балтырымда тұрған қойды алыпты жұлып алды. Балтырымда қой жалып тұр екен. Сол есіме түсті, сонда Абай атамыздың сол есіме түсті. Ит, күшік асырап, ит қылтынымды. Сол бал, яғни сонда менің, сол енді менде ақ қасқыр болды, балтырымда ғана көрсетті, қой жұлып алды. Қанатты. Міне осыны айтқанда сол, бұның бәрі кие ғой, енді қайтсаң бұл дейді, деструктивный, бұл масхабта жоқ шариғатта. Әрине бұл шариғатта болмайды. Шариғат деген ол тіптен қазір дінісінің төрттен бірі ғой қазір масхаб деген қазір. Ханафи масхаб деген дінісінің төрттен бірі қалған үшін табылмай тұр ғой. Егер де қалған үшін тапқаның өзінде де сол дін арқылы ислам толық ислам болып, соның өзі сол халық лап қояр еді. Басқа өзгеріп тұр. Бұлар үштен бірін әрқайсы бөлек-бөлек жұлмалап алып отырып та, ең сол болады да, соның енді оның мақсұты болу керек, оның ойы болу керек, оның білімі болу керек. Мақсұт ой білімнен жүйе пайда болады, яғни структура. Енді айтады, бұлар деструктурный дейді, яғни бұларда жүйесі жоқ, бұларда мақсат жоқ дейді, бұларда ой жоқ дейді, бұларда білім жоқ деп отыр да. Сөйтіп соттап отыр ғой. Бұны мен неге айтып отырмын енді? Бұның енді қауіп келді. Осы енді қазір маған шағырып провокацияға тіркелу қалды. Болды. Мен онымен бармасам да енді мен сотта алмайды. Себебі енді сөзді қылмыс деп сотта еді ғой, қазір отыр ғой бәрі. А тісін қайрап отыр. Яғни айтқанда тісін не қылып отыр жаңа, тісін қайрап отыр деген ана ит сияқты ана қалайды не болды. Осындайлар бала басшылар болып отыр. Олар тапсырма берсе, кешегі анау тұрған экстремизм жетіп келеді де, сіз мына жердің бүйдеп айтқан ел бүлікті құлататын бұның бәрі ел бүлікке қауіпті дейді да, тіптен осы сол енді Тоқаевқа қазір әр тіннің сөз қауіп болған Тоқаев атты құлатуға өздеріне болайды енді. Енді ел билікті құлатуға өздері алып келді. Оны ешқандай тілшілер де партия да емес, оны құлатып отқан кінібі экстремизм осы мына дін масқап құлатып отыр. Құлайды мінеге. Осыған әкеп тіреді. Мен қайта Тоқаев болсын деп жатырмын. Енді оның бір несі кешегі ана Сарыбай айтты ғой. Мен неге айттырдым? Оның артында тұр. Алладан рұқсат түсті. Сендер садақамен ана жамандықтарын аударыңдар деді. Солай ғой. Ол да садақа беруші ғой. Енді ол өзі мойындады ғой. Халық малында. Болды. Ең соның ауруы бар. Ертең ана тұрған экстремизм басшы Даниярға ма, баласына ма, немесе ана отырған кінібіне соларға бар. Аусады. Болды. Міне халық осында емленудің ең өйткені оңды өздері мәжбүрлеп отыр. Мен осыны құрған шалындар, қорғаныңдар деп ескертті ғой. Енді халықтың осындай ана мүгедек арбада отырғандар сол өзінің күнәдан екенін айтып халықтың алдына шығатын болса, соны ғана арбадан алатаға тұрғызады да, соның мүгедектігін апарып ана кінібіде отырғанға, ямаустан отырған ана имамдардың біреуіне береді. Міне осы ауысады. Осылай ғана болмаса жеңілмейді олар. Ана ит жүректерінде, жүректерінің бәрі соған иттігі кәдімгі қоян хайуанданып кеткен ғой болды. Жүрек хайуанданып кеткеннен кейін жаңа ғылымсыз адам хайуан деген Абай атамыздың айтқан осында тұр да. Жүрек ғылыммен ғана жүрек болады. Болмаса сенің жүрегің хайуан болады. Міне ғылым. Барлығын ғылым болмадым. Кешегі соны сұрақтар туындап жатыр. Маған біреу айтып қалды да. Енді айтылды ғой, әрбір бірінші сол жас кезінде қосылған әлдің бар сол сенің бұрынғы тағдырларың, бұрынғы өміріңдегі. Бұрынғы өміріңдегі тағдырларың арқан. Сен бұрынғы өміріңде дұрыс болсам, дұрысқа солай қылады да, сосын бұрынғы өміріңдегі мен істеген әрекеттерім сол енді бірақ еркекті ондай жағдай тәрбие шығып қорсады. Қасиетті әйелге қосады. Сондықтан әйелде
сол қасықтық болады, әйелді не болады, соны қатынды бастан деген осы сөз. Еркек тәрбиеші болу керек. Бұл жерде мен ана иттігім дейтін сөз, менде не болды? Алла Тағала маған сол бұрын өмірімдегі сол жақсылықты алып та, мен мына үлкен әйел сондай дәрежеде онда қасиетпен болған. Қасиетке байланысты ол соның қасылықтары болған. Үнемі мен жаңағы сол ана, үнемі сол ана өзімнің жындылығым арқылы тәрбиеледім да. Тәрбиеледім десем, кейінше мен тәрбиеленіппін. Оны 40-тан кейін түсіндім. Сосын ата жолына келіп бармын. Сөйтіп жүріп, менде Алла Тағала сол қуат болған. Өліп қала жат, үнде мана басым дейді, аяғым ұқалаш дейді, сөйтіп бар 4 жыл қаңыраулыға барып, бәрін ұмытты ғой сонда. Сонда ол не ол? Сонда менің мысалы, иттігім де сол. Жындылығым ғой сол. Сол арқылы ана барып, мен ана ұрлап өлтіруге алып келген. Енді мен жастық шағым ғой енді. Жастық шағымда сол жасаған, мен жастық шағымды соңымды меңгеруім керек қалайда. Жастық шағым меңгеру үшін ол енді әйелсіз табылмайды. Бұның бәрі неге айтып отырмын? Бұның бәрі жүйе мінекей. Неге ата жолында жүйе жоқ екен? Деструктурен. Нағыз жүйе ата жолында. Деструктур не деген сол басқа отырған биліктің құрған деструктур не болады? Оларда жүйе жоқ. Олар тек ана алгоритммен жасап қойғанда, бұнда енді жүйе деген ол алгоритм емес ол. Ол жүйе, ол ғана механикалық, ол механикалық түргеннен алгоритм болады ана. Бұл жерде механикалық, бұл рухани тұрғыда болып тұр да, бұл жүйе. Сондықтан мен не істеуім керек? Сол әйеліме өмірде осы қарама қарсылық, сол оны өту үшін, енді мен дәл сондай ауру әйелді мен соны тазартуым керек. Міне, өзім сұрағым ғой. Сосын сондай міне ауру әйелді жетектеп бір жағынан мүміндікке жалғанған, аққулықты меңгерген, бәрін бойындаған, ол енді менің бүгінгі болмысыма келеді да, екінші жағынан, бірақ екінші жағы ол ана өткен шағы бар, жастық шағы, мен бұл ауру. Екеуміздің жастық шағымыз кездесті да. Мен ана ауыртушы менен, ауру мен екеуімді. Сосын Айнұр соның арқасында соны емделді, жазылды. Өз сұраңдар өзін, мен өтірі, бұны өйткен бәрінің басында болатқан жағдайда, мен ана, мен тоқалам деп жүрген еркектерге айтып жатқаным мен бұл. Сонан Айнұрға айтқан ғой, сен бала толмайсың болды. Ота жасатқан ол, сөйтіп өз сұраған, сұрағанда мені көрсеткен шапанымен. Әйеліміздің кейін өз айтып отыр, оның бәрі болған жағдай ғой. Сөйтіп кейін айтады, енді мен доғдырға тексерілейін дейді. Тексерілмейсің дедім, ақыл ұқсат берген жоқ. Бірақ мүмкін менің жасылым тексерілуі де мүмкін. Әйелден бәрі шығады ол қолық. Бірақ өмір ұрпағы келді ғой. Егер бұны меңгермегенде өмір ұрпағы келмейтін еді. Сосындай тағдырлар көп. Сол жастық шақтағы қарама қарсы осылай қыласында, бірақ ол қандай? Осы қазір мүмкіндік дәрежеде кездесу. Міне ата жолының сынағы осында тұр да. Ата жолының сынағы осында тұр. Міне ол сізге де байланысты. Сіз қазір осы қуат қамшын ұстауға дейін сол дерге меңгерсеңіз, енді сіз жастық шағыңызда қандай болды? Сіз де жендетсіз. Есіңізде болсын. Сіз әйеліңіз иманды болсын, өмірден өтіп кетті ме? Құсалған өмірден өтінуге сіз несің? Кінәлсіз, өйткені сізде бақсылық сонда қуатты болған, әйелді сіз сонымен өлтірдіңіз. Менде әйелім өтеді, мен иманды болсын, ағамын біздің құлайтын тұқымызбен жендет, інім де қаз жендет. Бір әйелді өлтіріп, келінді өлтіріп, енді білмей екінші келінді, ол аман болса болар еді әйтеуір. Біздің тұқымызбен сондай жендет біз. Әкеміз де сондай болған. Әкеміз де сол өмірден өтіп кеткен. Алдыңғы шешелеріміз. Сол қазір жендет еркектер көп, олардың бақсылығы бар. Әйелдер өліп жатыр олардың. Өлмегендер ауыр мүгедек болып жатыр. Өлмегендер қазір өлді, енді өлтіреді болмаса. Сонда абай болу керек. Сонда нәпсінің оразасы деген сол маңызды. Сол осындай жағдайдың кезде екеуінің біреуі өлу керек еді, Қанипа мен Надия Нұрмағанбет. Мен сосын нәпсінің оразасын арасылған деген. Солай түсті. Болмаса нәпсінің оразасы түспейтін еді. Ана Талғат пен Фируза кетті, әйе біреу өліп тұрады да енді болсын. Олар ана Құдаймен неғып отыр да, қайда барады? Екеуінің біреу өліп тұрады болды. Соған кеп тіреледі. Әйтеуір біреуі балалы болып кету керек өмірден. Я екеуі балалы, екеуінің бірі. Я екеуі де балалы болу керек. Я болмаса екеуінің біреуі балалы болады.
Міне өлім осында қазір көп. Соны нетті де, осын неге өлтірмедің деп, ана, сон қара жесірлік бар әйелдер бар. Қазіргі айтып жүргендерің бар, сол қара жесіндер. Олардың оп-оңай жатырларында, ана, не тұр? Жатырында тұр олардың. Яғни отқан шайтаннан болған жын ба, жыннан жатырларында тұр ол. Сол жатыр қараланып қалғандар қазір осы, оған дұрыс емес деп, қане баға шауыл жасап жүргендерің бәрі қара жатырлар. Міне, оны оп-оңай сайттан қарап отырсыңдар көрінеді. Қосындай жаңағы біреу бар, мен боқтап, о деп сөйтіп жүрді, бұрын боқтайтын тұғы сапты. А, Фейсбукте кәдімгідей. Оны әйелдер, дұрыс емес, үлкен кісінде. Бір күні депті, өзі айтты, ой, бұл кісі көгілдір ғой депті. Бұл кісі деп, а, көгілдір ғой деп сөйтті. Мен үндеген жоқ, а, бұның ауру көгілдір екен ғой деп. Енді оның баласы, ол көгілдір, Аллаһтан қарғысы ғой, ол өзін айтқызып тұр ғой. Мен үндеген жоқым, бір әйелге Гүлжанат па біреу жатты, ол қалай көгілдір болды, бұл кісінің тоқалы бар ғой депті да. Сонан кейін, сонда көрдің осындай боқтампаздардың көбісі осылардың бәрі трансивист, өздері сондайға айналады көгілдір. Сондықтан тілге абай болу керек та. Ал боқтап көріңдер. Сосын болсын, мына Шымкенттен шығады көгілдірді. Бір не болса шешер деді. Осының бәріне ол алған сол өзіңнің неңді тегіңді төмендету ғой. Өзіңді тегің төмендету. Осы көбінесе сондайлар көп қой, боқтап сөйлейтіндер. Бұл бұрынғы заманда мүмкін қазақтың таза кезінде ол қортуға болатын шығар. Осының бәрі жүк болып келіп отыр да. Сол біздің ата-бабаларымыздың кезінде өткен боқтампаздығы, боғауызы бәрі бізге жүк болып келіп отыр қазір. Соны айтқанда ол сол боқтаған, боғауызы айтылған, теріс сөйлеген осылардың бәрі сол жүк болып келеді. Сол аманат ол бізге, соны меңгеру. Соны оларды дейді, тауларға, көкке сынды олар бастарды деген. Сіңіре алмайды оны. Оны тек қана оны адам зат қана алып дейді да. Сонда біз таудан да көктен де бәріне мақты адам зат болып тұр да. Адам зат себебі ол дейді, залым дейді, ол білімсіз дейді. Неден боқтайды адам? Білімсіздіктен боқтайды да. Әйтпесе өзін өзін боқтап тұрған білетін болса, оны боқтамасайды ғой. Өз шешем боқтап отырмын өзімді, өзімді өзім құртып отырмын деп. Мен өз баламды құртып отырмын деп. Сол Алла Тағала мені саптаған, Алланың маған берген сол дәулетінің бірі мен боқтамайтын едім да. Соған тұрып таңғалатын, сіз қанша мас болсаңыз да сіздің аузыңыздан бір боқтық шықпайды дейді да. Мен өзімде білмеймін ау. Сөйтсе Құдайдың берген ол дәулет екен. Сондықтан сендердің мінезіңдегі мақтанбаңдар, берген ана осының бәрі Құдайдың берген. Біреуге дәулетті түрмен беріп қойғанда, болды ол түрмен мастық. Мен жұртқаны көрдім бе, қарайды мені. Ұнайды маған деп. Сосын оған үшін оны бас қылатын қалай? Айтады, ой, сен ана орамалды тартпен су болып кетсін дейді да. Бітті оны шаң, жоғалтып алады да. Ана дәулет мас деген, дәулетке мас болуға болмайды. Сол енді дәулет деген не деген деп, ол саған дүниемен беріледі, ол саған денсаушылық негізгі дәулет. Сол мына екінші байлық, ақжаулықты дәулет. Ол еркекке айтылғанда, еркектің байлығы. Ал әйелдің де байлығы сол ақжаулық мінекей. Иман. Сол иман да ол біздің дәулетіміз ол. Сенім мен иман айырмашылығы. Әр адам болса, біреулерге баламен беріп қойған дәулет. Сол жасырын, сол балалармен тұр, сенің дәулетің сол баламен тұр. Бірақ ол бақ емес саған. Алла өзі береді, өзі алады. Естеріңде болсын. Дәулет бақпен бірге жүрмейді, естеріңде болсын. Бақты сен өзің еңбек етіп, сол аласың. Дәулетті Алла Тағала береді. Сен баланы ешқандай деген алмайсың, Алла береді ол дәулет. Саған ана дүниенде Алла береді, бәрін оның дәулетті ол қалай береді, Алла береді дәулетті. Алла өзі біледі оның кімге қандай дәулет берді. Бірақ сол дәулетті сол енді бармақтай бақ бер дейді, оны көтеретін батпандай салмақ бер дейді. Неге? Сонда сенде салмақ, сабыр болмаса бақ болмайды. Төзімділік пенен, соны енді әйелдерге айтқан, бір әйелдің 10 теңгесі бар еді, бір теңгесін жоғалтып алды да, 10 теңгесін үйін сыпырып іздей берді, іздей берді, бір уақытта ана 10-шы теңгесін тауып алды да, сосын бар көршілерін шақырып, соның бәрін, соны енді тойлады дейді, қуанып дейді. Ол сосын айтқан ғой, Ғиса пайғамбар, бұл сонда не дегенде? Ол деген әйелдің ол төзімділік деп атайды дегенде, бір теңгесі. Сол төзімділік жоғалса, әйелден бақ қашады. Бақ болмайды әйелді. Төзімділігі жоқ. Ұрысқақ қатындарының жоқ. Бақ жоқ.
Міне осы ұрысқақ қатындарға бала мінезі мен керемет менде осыларда бақ жоқ, бақ болмағандар. Яғни ақыл жоқ, олардың көбісі бүйрегі ауырады да. Бақ қашып кеткен. Бақ деген сол ақылды айтады да. Міне. Ал енді өткен айтқан соның бәрі енді ақыл немен байланысты? Ақыл енді сол ғылым табады. Ғылым деген енді ол, ол айтқанда сен бұлақын білмес, білім дәулет. Қазір мен ғалым болдым деген, осының бәрі ана отырған мазхабта оқып алғандарын тәпсі осылар дәулеттілер. Олар бірақ бақытты емес. Отырғаны Тоқай болса білімменен осындай алған қолған берген осы дәрежесі ол бақ, бақ емес ол. Ол дәулет. Дәулетті болу үшін басқа тәжбие керек еді. Бақ бол, бақты болу үшін. Ана бақты тәжбиемен белгілеп қойған. Бақты тәжбиемен белгілеп қойған да. Бақтың де дәрежесі осы тәжбие. Тәжі жоқ па? Демек оған енді қазіргі отырған бел басшылар тәжбиеге әлемде ешкім лайық емес. Ешкім тәжбие емейді. Ең болмаса бір тәжбие етінде заман келетін жер, ол сол бақ. Қонған кезде келеді. Бақ басқа оңбен тәжігеді. Ана нелерде әр ұлттарда бар ғой, басына гүлменен неғып алады, орыстарда да бар осындай. Осылардың бәрі сол бақ деген сол ақылдың белгісі басқа қонатын соның. Сол анау имамдардың ана неғып алып басын бит, ана немен сәлде орап алады ғой. Сол мен бақтың белгісі ғой сол. Бақты ана бит орап алады да оның. Бірақ ол әшейін тек сыртқы болмысы ғой. Маған бақ қонды деген сәлде орап алып жүргендер. Ол бақ емес бірақ. Сондықтан бақ қайда барасың дегенде, ынтымағы бірлігі бар жерге барам дегенде. Бақ қаяққа барады? Ынтымақ пен бірлік. Сондықтан қазір бізде бақ қазір атау жолында бар. Бізде тұр. Бірақ ол аз ғана санаулыда болып тұр да, аз болып тұр. Бақ қонатындар, ал сол енді бақ қонатындардың қазір өздерінше лағып кетіп отыр да. Сол дәулеткен берген Алла тағаланың дәулетіне мас болып, соған лағып мен сендерді түзем, мен топты басқарам, мен өтем деп, онан да әуелі сен өзің сол дәулетіңді, сол басқарын салмақ меңгеру керек та. Батпандай салмақ. Сол кезде барып бақ ақыл болып қалады. Бақ қайда дейтін болсаң, бақ ақыл болып қалады.